Уақыт зымыран жылдамдықпен өтуде. Кеше ғана мектеп партасында отырып, Шекара Академиясының курсанты болғанымды және тұңғыш рет офицерлік атақ алғанымды көз алдыма елестетемін. Жылдар өте мен шекара бақылау қызметіне орналастым. Отаным маған мемлекеттік шекараның бақылауын жүзеге асыру үшін сеніп тапсырды. Сыбайлас жемқорлыққа, халықаралық терроризмге, заңсыз миграцияға қарсы тұруды өзімнің қасиетті міндетім деп санаймын. Себебі біздің шекарамыз кең байтақ отанымыздың алтын қақпасы.